и Рамазанның бір берекеті қалқандығы. Тозақтан қалқан болады ғой, қалай? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бір күн Рамазанның, бір күн ұсталған Алла жолындағы ораза 70 жыл тозақ отынан қалқан алыстық етті. 30 күнді ойлаңыз сіз. Бәленбай жылға дейін алыстық етті сізді. Ораза 30 күн ораза. Оның бер жағында сіздің өзіңіздің бізге айтпай ұстап жүрген понедельник, четверг ораза бар мысалы. Дүйсенбі пайғамбарымыздың сүннет оразасы. Кешегі Режеп Шағбан. Режепте Шағбанда аузын ашпай ұстап жатқан жігіттер бар мысалы. Кәдімгідей. Енді ұялып кетесің, олар қарағанда енді ұялғанмен өмірді жалғастыра бересің деген сияқты ғой. Соқсап, олардың әр күні Алла үшін болса болды, рия үшін болып кетпесе болды, 70 күн, 70 жыл. Ол деген сөз, тозақтан адам пенде алыстай берген сайын Алланың рахымына қарай жақындай түседі деген сөз ғой, жәннатына қарай. Сондықтан ол Рамазанның сыйлығы, мақсаты үш дүниеде де қорғауға Алла бізді.